Елде техникалық мамандыққа деген сұраныс артып отыр. Сәйкесінше білікті маман даярлау мәселесіне де ден қойылды. Осыған орай аймақта жас маман жобасы қолға алынған. Сұранысқа ие 100 мамандық бойынша кадрлар даярлайтын жетекші 11 колледж анықталып, олардың материалдық техникалық базасы жаңартылды. Соңғы жылдары экономика заңгер мамандығына оқып бірнеше дипломмен құр жүрген жұмыссыздардың саны артты. Ал елде қарапайым құрылысшы, дәнекерлеуші сияқты кадрлардың тапшылығы байқалады. Сондықтан қарапайым жұмысшылар шет елдерден тартылады. Мұндай олқылықтың орнын толтыру мақсатында жас маман жобасы жүзеге асырылуда. Аталмыш бастаманың жемісін көрген оқу орындарының бірі Ақан Сері атындағы жоғары мәдениет колледжі. Былтыр білім ошағы осы жоба аясында заманауи техникалармен қамтамасыз етілген. Студенты могут получать. Осы жерде студенттер жиһаз өндірісіне қатысты жұмыстармен толық таныса алады. Мысалы, технологиялық цикл форматы бұралған машинадан басталады. Онда материалдар керегінше кесіліп, бір пішінге келеді. Содан кейін оны тағы да бір станокқа жібереміз. Әрі қарай студенттер өз қолдарымен жұмыс істейді. Мұндай тәжірибе білім алушыларға берілген үлкен мүмкіндік. Жас маман жобасы аясында интерьер дизайны, киім дизайны мамандықтарының материалдық техникалық базасы толықтай жарақтандырылып, бейінді шеберханалар ашылған. Бұл біз үшін керемет мүмкіндік. Тапсырыс алып та үлгердік. Қазір қызу жұмыс істеп жатырмыз, дейді колледж студенттері. Біздің осы шеберханамызға 3-ші және 4-ші курс студенттері сабаққа келеді және практиканда осында өтеді. Осы біздің шеберханамызға жас маман жобасы арқылы машинкалардың 21 түрі сатып алынды. Олар тік-тігісті машинкалар, аверлок, және де кесте тігетін машинкалар, цикличный машинкалар бар бізде, сосын зигзаг машинкалары бар, сосын каверлок машинкалары бар. Осы машинкаларға 110 миллион 790 мың қаражат кеткен. Аталмыш жоба жергілікті колледждердің материалдық техникалық базасын жақсартуға мүмкіндік береді. Қазіргі таңда білім ошағында 4 мамандық бойынша 400-ге жуық студент оқиды. Материалдық техникалық базаның жаңартылуы жұмыскер мамандыққа деген қызығушылықты арттырады, дейді колледж оқытушылары. Біздің осы заманауи тігін машиналарымыз арқылы және де кестеде етін машиналар арқылы, сурет жапсырмайтын құрылғылар арқылы біз осы болашақта жақсы дизайнер болға деген талпынысымыз күшейген болатын. Бізде жаңадан жатақхана ашылайын деп жатыр, сондықтан да оған бізде төсек орындарын тігіп жатырмыз қазір, соған тапсырыс алдық. Сондай ақ бұл бастама аясында колледжде жаңа өріс құзыреттілік орталығы ашылды. Бұл жерде оқу процесіне дуалды оқыту технологиясы енгізіліп, халықаралық талаптарға сай кадрлар дайындалмақ. Мастерская по курсовому и дипломному проектированию. Курстық және дипломдық жұмыстарды жобалау үшін жабдықталған шеберханаға техниканың 10-нан астам түрі сатып алынды. Лазерлер, планшеттер, ксерекс, 3D сканерлер мен принтерлер. Осының барлығына 66 миллион теңгеден астам қаражат жұмсалды. Бұл студенттердің тек білімін ғана емес, сондай-ақ тәжірибесінде шыңдауға мүмкіндік бермек. Жалпы жас маман жобасы тек Ақмола облысында ғана емес, сондай-ақ елдің түкпір-түкпірінде қолға алынуда. Оған қазынадан 3 миллиард теңге бағытталған. Жыл санап бюджет есебінен бөлінетін қаржы да ұлғайып келеді.